Маған мейлі, қашаннан бері сөйлеп жүрсің? Эх, баяғыдан бері. Ну болды, айран. Жоқ, тоқта, менің балам бар. Е, брат, қойсай. Жақсы, бұл мені түсінбесе екен. Тағы мына жақта кім сөйлейді? Бәрі. Бәрі? А? Кім ол? Е, соқыр. Е, кім соқыр? Мында кел, көрсетейін саған. Е, маған қарашы. Е, тұра тұршы, мына жақта бір құтыр жүр. Сен шынымен де балбес екенсің. Е, оян. Сен кімсің? Сен стаканмын. Шын ба? Жоқ, өтірік, баклажкамын. Е, қойсай, мен ғой баклажка. Жауып тұршы. Шын ба? Жоқ. Жоқ? Иә. Иә? Жоқ. Иә, жоқ, иә, жоқ. Біреуің таңдашы, тупица. И, жақсы, болды, баршы аяққа. Ойбу, кетті ал. Фу, қайттан келді анау. Іші өтпесінші, алдағында жүрегімді айналдырып жіберді ғой. Сен мені айтшы. А ол сені неге қолданады? Оны сен сұрамай ақ қой. Ема, маған не болып кеткен? Стенаны краскілемеу керек еді. Прикольчик. Санчо. А? Аңыра. Прикольчик деймін. Санчо, бүгін сабақта неше алдың? 3. 3 жоқ қаптыш. Күлгіші емес. Прикольчик. Чё? Көп, чё? Күлкілі емес, Санчо. Онда мені тыңда. Менде галлюцинация. Қайттан телевизор қарап отқан маймылды көрдің бе? Жоқ, онда. Үйдегі заттар бәрі сөйлеп кетті. Ой, бля. Не күлкі? Қай үйге келем сосын айттым. Осы біреу шынды ма? Барлық әлем прикольчикке сәлем. Видеоблогер болуға қазір айтып. Мысалға жақсы қазақ 005. Одан да ақшаң болса қалтаңда. Е, қуып кеткен ба мынау? Екіншіден сен камера сатып ал. Достары. Е, ауыстыра бермеші. Мә, аман бол, сөйлеп біледі екенсің ғой. Иә. Құтты болсын, енді нормаль музыка тыңдайын, а? Тыңдамайсың. Бұл менің телефоным. Ал мен сенің телефоның, так что зыт. Мә, мынаны қара. Салам. Бісміллә. Прикольчик біз туралы айтпаған шығар, да? Санчо! Братишка, кандылешки. Сөйтіп мен солай сөйлеп біледі екенін білдім. Ема, күшті ерте екен, брат.